Ауылдың әлеуетін арттыру өңір экономикасын көтерудің негізгі тетігі. Бүгінде облыста барлығы 377 елді мекен бар десек, ондағы халықтың тұрмыс сапасын жақсарту, жұмыссыздықты жою, өңірдегі қолға алынып жатқан жұмыстардың өзегіне айналуда. Бұл бағыттағы әр қадамды облыс әкімі Асқар Мырзахметовтің өзі жіті назарға алып, аса ден қойып отыр. Осы орайда бүгін облыс әкімдігінде өткен семинарға барлық салалық басқарма басшылары мен аудан әкімдерінің тиісті орынбасарлары қатысты. Онда ауылдық елді мекендердің экономикалық базасын қалыптастыру және қарапайым заттар экономикасы жобасын жүзеге асыру мәселелері қаралды. Өңір басшысы күн тәртібіндегі мәселелердің маңыздылығына тоқталып, қатысушылардың оған жете көңіл бөліп түсіну керектігін баса айтты. Өйткені олардың алдағы уақыттағы жұмыс жүйелері негізінен осы бағытта өрбімек. Бұл туралы облыс әкімінің өкімімен бекітілген жергілікті атқарушы органдардың жұмыс алгоритмінде де айшықталып жазылған. Бір өзекті мәселе ол бірлескен келісім шарт, яғни договор о совместной деятельности бойынша жұмыс істеп жатқан шаруашылықтардың тізімін және санын анықтау бойынша бірінші алда тұрған жоспар. Оған қоса жаңа үй маңындағы жерлерді, яғни осы әрбір үй маңындағы соттық жерлері бар, сол жерлер бүгінгі күнге қалай пайдаланылып жатқаны бойынша түгелімен осы анкетаның арқасында ақпарат алуға мүмкін деп ойлаймыз және сол үшін жасалған. Ауылдарда көтерудің бірден бір жолы кооперативтер құру және қарапайым заттар экономикасын дамыту. Басқосуда облыс басшысы осыны тағы да еске салды. Асқар Мырзахметов елді мекендерде шағын кәсіпорындар ашу, кооперативтер құру арқылы жаңа тұрақты жұмыс орындарын құруға, тұрғындар тұтынатын өнімнің өзіндік құнын төмендету мүмкіндігіне тоқталды. Нақтырақ айтсақ, елді мекендегі жеке шаруалар шағын кооперативтерге біріге отырып, айтарлықтай табысқа жете алады. Бірлесіп мол өнім өндіріп, оны өткеру, сапалы тұқымға қол жеткізу, техника тапшылығы мәселелерін де шешуге мүмкіндік алмақ. Өңір басшысы жастарды қолдау. Олардың арасындағы жұмыссыздықты жою мақсатында бөлінген қаржы 500 миллион теңгеге жетіп отырғандығын тілге тиек етті. Жастардың шағын жобаларын қолдауға бағытталған бұл қаржының 200 миллион теңгесі республикалық, 300 миллион теңгесі облыстық бюджеттен қарастырылып отыр. Сондай-ақ жиын барысында ауылдар төңірегінде жер ресурстары мен жеке қосалқы шаруашылық иелігіндегі шағын аумақтарды тиімді пайдалану, техника және қоймалардың жетіспеушілік мәселелері сараланды. Дархан Бақытбек, Мейіржан Ерболатов, 77 News.